бүгін парламент мәжілісі еуразиялық экономикалық одақ туралы шартты ратификациялау туралы заң жобасын мақұлдады мәжіліске жаңа құжатты ұлттық экономика министрі ерболат досаев таныстырды министрдің айтуынша еуразиялық экономикалық одақ туралы шарттың негізгі мақсаты мемлекеттер арасындағы стратегиялық ынтымақтастықты дамыту сол арқылы тараптар халқының өмір сүру деңгейін арттырып олардың экономикасының тұрақты дамуына жағдай жасау шартқа сәйкес қазақстан ресей және беларусь еуразиялық экономикалық одақты құрады оның шеңберінде тауарлардың көрсетілетін қызметтердің капитал мен жұмыс күшінің еркін қозғалысына қатысты бірыңғай саясат жүргізу қамтамасыз етіледі деді ведомство басшысы шартқа сәйкес еуразиялық экономикалық одағы өз қызметтерінде тараптардың егемендігі мен олардың аумақтық тұтастығын қамтамасыз етуге мүдделі ерболат осай, бұл шарт одаққа мүше елдердің тең құқығын құрметтеу негізінде жүзеге асады деді шарт бойынша мұнда бір мемлекеттің басымдығына жол берілмейді егер талаптар орындалмаған жағдайда келісімді бұзатын барлық нормалар қарастырылған осы келісім ішінде ондай нормалар кіргізілген сондықтан енді елбасы айтқандай де болашақта бір енді осы келісім жүзеге аспай жатса немесе біздің енді бір құқықтарымыз бұзылып жатса немесе біздің ұлттық мүдделерімізге сай келмей жатса осы келісім ішінде осы келісімнен шығуға мүмкіндік беретін нормалар бар бірақ енді оған жете қоймайды деп енді бәріміз сенейік өйткені енді біздің үкіметіміз де осы бағытта біраз жұмыс істеп жатыр